Елімізде мінбердегі ауыс түйіс әлі жалғасып жатыр. Бүгін Маңғыстау облысының бұрынғы әкімі Алик Айдарбаев инвестиция және даму министрінің бірінші орынбасары болып тағайындалды. Бұл туралы ведомство басшысы Жеңіс Қасымбек мәлімдеді. Алик Айдарбаев ұзақ жылдан бері мемлекеттік қызметте жұмыс істеп келеді. Тәжірибесі мол, толысқан маман. Әсіресе бизнес саласына етене бойлаған. Еңбек жолын қарапайым оператор болудан бастаған ол, ірі компанияларға жетекшілік еткен. Ал Маңғыстау облысының жаңа әкімі болып, апта басында Ералы Тоғжанов тағайындалған еді. Ауыс-түйіс елбасы пәрменімен жүзеге асқан.